бас прокуратура бүгін қазақстандықтарға үндеу жасады құқық қорғау органдары халықты танымал тұлғалардың ұсталғаны туралы жекелеген блогерлердің ақпаратына сенбеуге шақырды айтуларынша мұндай жалған ақпарат қазір интернетте де ақпарат кеңістігінде де қаптап кеткен бұл өз кезегінде қоғамда жалған пікір қалыптастырып қана қоймай сонымен бірге қоғамдық тәртіпке де теріс әсер етуі ықтимал ету, ету тіпті шынайылыққа сәйкес келмейтін мәліметтерді блогерлер қасақана жариялауы мүмкін сондықтан бас прокуратура қазақстандықтарды ресми ақпарат көздеріне сенуге түрлі іс әрекеттерге бармауға шақырады олардың мақсаты жеке пайда табу және босалау арқылы материалдық табыс көру көрсетілген ұлттық алауыздықты қоздыруға қорқытып алуға көрінеу жалған ақпарат таратуға бағытталған іс әрекеттер қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 174 жетпіс төртінші жүз және екі жүз жетпіс төртінші баптары бойынша қылмыстық жауаптылыққа әкеп соғады